Сәлем, достар! Мен сендерді экранды қалай видеоға түсіру керектігін көрсетемін. Бірінші Play Marketке кіреміз. Бұған енді әртүрлі сеттермен кіре берсек болады. Мысалы, Wi-Fi және өзіміздің мобильді данныйымызбен. Бірінші Mobizen деп жазамыз. Ал күшті күшті телефондар болса, ауыр ойындарды көтеретін телефон болса, жай ғана Mobizen деп жазамыз. Ал кіші телефондар болса, көтере алмайтын, Mobizen плагин деп жазасыздар. Міне, өзі көрсетіп тұр. Немесе Recordable деп жазамыз, міне. Міне, Recordable Free Activator. Мен оны басып қойдым. Басамыз және бұның ішіне кіреміз. Мен негізі бұны қоса алмадым. Мен Mobizen плагинді қостым. Mobizen плагинді бастым. Және ішінде өстіп мен сияқты түсіре аласыздар. Сіздермен болған Аят. Қош болыңыздар.